Сәлеметсіздер ме, алтындарым? Бүгін сіздермен қатпарлы әрі өте дәмді самса дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге қажетті заттар су, тұз, май және де ұн. Суымызға біз тұзымызды қосып араластырып аламыз және де майымызды құямыз. Мен мұнда суыма тұзымды қосып дәміне қарай, яғни татымына қарай араластырып алдым. Келесі кезекте ұнымызды қосып илеп аламыз. Және де біздің қамырымыздың жұмсақтығы орташа деңгейде болуы қажет. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Енді біз қамырымызды бетін жауып 10-15 минутқа демалдырамыз. Достар, келесі кезекте біз самсаның начинкасын дайындаймыз. Ол үшін бізге пияз, ет татқыштан өткізілген ет, картоп қажет. Картоп міндетті емес. Мен пиязды турап алдым және де картопты күштен өткіздім. Келесі кезекте біз тұзымызды салып аламыз. Әрине ол татымына қарай және де бұрышымызды қосып араластырып аламыз. Мінекей мен начинканы араластырып болдым. Енді біз қамырымызды бөлшектеп жаюға кірісетін боламыз. Мұнда мен қамырды 4 бөлшекке бөлдім және де бірдей етіп таразыға өлшеп алдым. Сіздерде таразыға өлшесеңіздер болады, немесе көз мөлшерімен өлшесеңіздер де болады. Қамырды мен бірдей етіп өлшеп кесіп алдым. Енді оны жеке-жеке жайып аламыз және де қалған бөлшектерін құрғап қалмауы үшін ыдысқа салып бетін жауып қоятын боламыз. Яғни қамырымыздың 4 бөлшекке бөліну себебі бұл біздің самсамыздың қатпарлы болуы үшін. Келесі кезекте біз бөлшектерімізді жайып алатын боламыз. Міне біз 4 бөлшек қамырымызды да жайып алдық. Осындай жұқалықта жайылатын болады. Және де әрбір қамырымыздың арасына ерітілген, яғни ерітіліп суыған сары майымызды қосамыз. Ендеше біз майымызды жағып болдық. Енді оны орайтын боламыз. Оралған қамырымызды 1-2 сағат көлемінде тоңазытқышқа салатын боламыз. Енді тоңазытқыштан шыққан қамырымызды бөлшектеп кесіп аламыз.
Мен мұнда қамырды 3-3,5 см етіп кесіп алдым. Сіздер одан кіші немесе үлкен қылып кессеңіздер де болады. Біз қамырымызды бөліп алдық. Бізде қанша бөлшек пайда болса, сонша самса шығатын болады. Және де әрбір бөлшегіміздің арасы осындай керемет слойлардан тұратын болады. Бұл әрине біздің самсамыздың қатпарлы болуы үшін. Енді бөлшектерімізді жайып аламыз. Мінекей біз бөлшектерімізді жайып алдық. Келесі кезекте біз самсамызға начинкамызды салып түйетін боламыз. Мұнда мен самсаларды қарапайым үшбұрышты етіп түйетін боламын. Сіздер басқалай етіп түйсеңіздер де болады. Самсамызды үшбұрышты етіп түйу үшін қамырымыздың екі жағын бір-біріне қаратай беттестіреміз. Соңында төменгі бөлігін жоғарыға қаратып беттестіреміз. Мінекей біздің самсамыз дайын, өте оңай. Қалған бөліктерді де дәл солай етіп жасап шығамыз. Міне мен самсаларды түйіп алдым. Енді бетіне жұмыртқа жағамыз. Жұмыртқа бұл міндетті емес, бірақ әрине жақсаңыздар, самсаларыңыз өте әдемі, жалтырап, керемет болып піседі. Жұмыртқамызды жағып болғаннан соң, самсамызды қызып тұрған пешке салып пісіреміз. Мінекей достар, біздің самсамыз дайын, қатпарлы, өте дәмді болып пісті. Әрине жасап көресіздер деген ойдамын. Астарыңыз дәмді болсын. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.